Сәлем, достар! Бұл құпия каналы. Көпшіліктің сұрауы бойынша ай фазасын салатын боламын, ай календары. Бүгін 6 февраль күні, міне, убывающая луна бізде, убывающая луна, яғни кемімелі ай. 5 февраль күні бізде полнолуние болды. Полнолуние дегеніміз толған ай. 7 февральда убывающая луна, 8-іне убывающая, 9-ына убывающая, яғни кемімелі ай, кішірейіп бара жатырған ай. 12 февраль тоже убывающая лунаға жатады. 13-і, 14-і тоже убывающая, 16-сы, 17-сі, 18-і. Біздерде жаңа ай қашан туылады? Демек, біздерде 20 февральда новолуние болады. Новолуние дегеніміз жаңа ай туылады. 20 февральдан кейін ары қарай өсіп, ай өсе бастайды, оны растущая луна дейміз. Міне, 21 февраль. Осыған қарап әр айда істейтін техникаларды жасай бересіз. Міне, 28 февральда растущая лунаға жатады. Осылай, достар, осыдан ай календарын қарап алсаңдар болады. Сәттілік!